Армысыздар, қымбатты көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз аралас неке деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер, біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 872-82 екенін естеріңізге саламын. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Ардагер ұстаз Нұртай Тұмбаев және журналист Сандуғаш Дүйсенова студиямызға қош келді. Енді жалпы өзге ұлттың азаматына тұрмысқа шығып, бақытын басқадан тауып отырған қарагөз қыздарымыз туралы сөз қозғалса, әрине екі түрлі пікір айтылады. Жалпы айтыңыздаршы, аралас некеге жеке адамдардың тағдыры деп қарау керек пе, жоқ әлде бұл жаһандануға жұтылып бара жатқан халықтардың трагедиясы деп айтуымыз керек пе? Екеулеріңізге ортақ сұрақ. Енді бұл жерде аралас неке қазаққа ол таңсық емес. Анау заманнан біз алаштың ардақтыларын, мысалға Әлихан Бөкейханов, Қажымқан, Мұхтар Әуезов, әйелдері жаңағыдай басқалықтан болған. Бірақ енді Қажымқан атамызды, Әлихан Бөкейхановты басқалықтан алған әйелдерін мешітке барып, некесін қидыртып, одан кейін мұсылманша кәдімгідей ат қойып, онымен кәдімгідей олар дінімізді, тілімізді бәрін қабылдап, одан туған балалар қазақ болып жаңағыдай өскен, ол белгілі мысалға Қажымқан атамыздың тұқымының бәрі жаңағыдай. Енді оның екінші жағы да бар. Екінші жағы, мысалға айтайық, мен қазіргі Қазақстан статистикасына қарасақ, жылына 100 мың адам неке қиса, соның 20 мың аралас неке екен. Енді бұл біз аз халықпыз ғой, енді көп халық емес біз. 20% деген, 20% жаңа аралас неке екен. Ол өте көптің сияқты. Және со 100 мыңның одан кейін статистика бойынша 3-тен 1 бөлігі жаңағыдай ажырасып кетіп жатыр деген қазір не бар ғой. Енді соның ішінде жаңағы аралас неке де ол бар деп мен ойлаймын енді, менің пайым бойынша. Енді бұл жерде әгі ол аралас некенің бір несі, әр енді ұлттың өзінің салт дәстүрі, дүниетанымы, көзқарасы бар. Ол әр ұлттың демес, әр бір отбасында жаңағы өзінің дүниетанымы. Енді, аға, сіздің ойыңызша жалпы аралас неке деген енді барлық әлемдік тәжірибеде бар дүние ғой. Сонда сіздің ойыңызша осы аралас неке деген дұрыс па жалпы? Жалпы алған жол енді біз өте әсершіл халықпыз ғой. Ол жалпы дүниезінде бар деп біз соңын еліктеп, қазір онша біз жақсы болып отқан жоқ біз. Білім саласы болсын, басқа сала болсын. Сонда сіздің ойыңызша аралас неке деген? Біздің ұлтымызға аз ұлттарға оның ішінде жаңағыдай. Біз өзі жаңағы тіліміз бойынша қазіргі неліге қарағанда 50 жылдан кейін біздің тіліміз бола ма, болмай ма, көп әгі нелер бар ғой қазіргі. Аға, енді дұрыс қой, басқа ұлтты алмай өзіміздің мысалы қазаққа осы жалпы аралас неке деген дұрыс па? Қазаққа енді аралас неке мен онша дұрыс деп ойламайым. Дұрыс емес. Әркім өз ұлтына үйленсе, ол құбақып. Рахмет, Нұртай аға. Сандуғаш ханым, жалпы сіздің ойыңызша аралас неке деген дұрыс па? Менің ойымша, иә, мен сіздерге қазір бір затты айтқым келетші. Негізі неке неден құрылады? Некенің бастапқы мақсаты жанұя болу, иә? Жанұяны, мысалға, мен көшеде келе жатамын да, мысалға, мен бір жігітті көрем, ғашық болам. Некенің түпкі мақсаты бір жанұя болу. Жанұя құратын кезде адам-адаммен кездескенде бір-бірін сүйеді, иә? Махаббат. Махаббат. Менің ойымша, кез келген. Да, кез келген семьяның құрылатының бір кірпіші основа дейді ғой, иә? Махаббаттың арқасы, негізі махаббат болу керек үші, мысалға. Адам баласы, мысалға, көшеде келі жатыр, да, қазақтың жігіті. Көшеде келі жататты, бір орыстың қызын көріп қап, ғашық болады, сүйіп қалады. Ол айтпа көріп, мына орыстың қыз келі жатыр, мен бұны сүймеуім көріп, өйткен мен қазақпын деп, қасынан өте кету көріп па сонда. Мысалға, әлгінгеден ешкім бізге жаңағы махаббаттың не екенін әлгінгеден ешкім дәлелдеп бере алған жоқ. Сондықтан ол сезім жаңағы адамның аяғасынан келе жататын.
айтады ғой үлкендер, махаббат пен ажалды білмейсің қайдан келетін деп. Демек, сіздің ойыңызша? Менің ойымша, махаббат деген ол жаңағы өз бір көрсетілетін дүние емес. Сондықтан жаңағы орыстан алуға болмайды, қазақтан алуға болмайды деген ол деген меніңше жаңа сіз айтып тұрсыз ғой, трагедия деп. Ол трагедия емес, ол может быть кейбір жаңағы жеке адамдардың басындағы трагедиясы шығар, ал негізі махаббат ол жаңағы бөлінбеу керек. Иә, негізі болжайтын нәрсе емес, иә, ұлтқа жаңағы адамның жаңағы әр этностарға бөлмеу керек, ондай деген жоқ, ондай дүниесі жоқ. Ол негізі мен қарсымын, жаңағы қазақ қазақта алу керек, орыс орысқа үйлену керек, неміс неміске үйлену керек, мен қарсымын. Өйткені әр адам өзінің сезіміне, өзінің жаңағы іш дүниесіне қарап, адамға қарап жаңағы ғашық болады, сүйеді, семья құрғысы келеді, жаңағы әйелге қарап, осында менің бала шағым, қызым болса екен, ұлым болса екен деп мысалғашы. Сондықтан мен қарсымын, болғанмын да. И жаңағы менің мысалға адамды жаңағы неге ұлт-ұлтқа бөлмеймін, ешқашан да бөлген де емеспін. Маған жаңағы бір ғана единый халық болды. Мен ойлаймын, что дұрыс емес деп ойлаймын әлі күнге дейін. И мен жаңа история демекші, да, мен бір Еңбек деген ауылдан өсіп туып өскен жерім. Мысалға бізде соғыс кезінен бастап үйленген кісілер болды. Мысалға жаңағы біреуі орыс болса, екіншісі қазақ, шешен болса, әйелі қазақ, аралас некелер көп. Олардың балалары жаман болған жоқ. Олардың бәрі осы біздің Алматы облысының және Қазақстанның осы қоғамның адақты да атақты адамдары. Мысалға қазір атын айтып жатсам да, мысалға менің бір министр досым бар, әйелі орыс. Ол орыс болып кеткен жоқ. Бала шағаларының бәрі қазақша сөйлеп, бізден жақсы сөйлейді мысалғашы. Жаңа мен бір әкім досым бар, әйелі орыс. Балаларың бәрі қазақша сөйлеп жүр. Мәселе ұлтты кінәлауға болмайды. Мен өзім сөйтіп ойлаймын. Рахмет, Сандуғаш ханым. Енді біздің редакторларымыз арнайы сюжет дайындаған екен. Жалпы нақты мәліметтер келтірген, қандай мәліметтер келтіргенін көрейікші. Экранға назар аударыңыздар. Аралас неке дегеніміз өзге ұлт өкілімен бас қосу. Махаббат жүректің ісі. Десек те, неке ұлттың кепілі. Қазақ қан тазалығына аса мән берген. Бірақ кеңес өкіметінің кезінде құрлықтық құдалық сәнге айналды. Статистика мәліметі Қазақстан кеңес елдерінің ішінде аралас неке ғиюда Латвиядан кейінгі орынды еленгенін көрсетеді. Оның салдарын қазір көріп жүрміз деп дабыл қағуда зерттеушілер. Мысалы, түсік тастау белсіз бен бедеулердің көбеюі және ақыл есі кем ұрпақтың дүниеге келуіне бірден бір себеп өзге ұлтпен бас қосу дейді. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз аралас неке деп аталады. Ойларыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді жалпы Қазақстан көпұлтты мемлекет, иә. Сондықтан бізде аралас некенің болуы заңды құбылыс қой, иә. Статистикаға жүгінер болсақ, жыл сайын 100 мыңнан аса жұптың некесі кесілсе, оның 20 мыңы аралас неке. Жаңа аға өзіңіз айтып кеттіңіз. Енді айтыңыздаршы, жалпы осы аралас некенің қандай артықшылығы мен кемшілігі бар? Мұның енді жаңағы Сандуғашты айтып отыр ғой, ұлтпен. Біз жерде ұлтпен ұлтты әгі қағыстыруда не қарсы қою демес мәселе. Мәселе ол жаңағыдай, мысалға қазаққа сіңген жаңағыдай әйел болса, енді келді ғой, міне басқа ұлттың несіне үйленді. Ол мен сол ұлттың адамына тұрмысқа шықтым. Мен оған жаңағысын керек, жаңағыдай солай болуым керек деп жаңағы ол өзіне сондай мақсат қойса, ол дұрыс болады. Мысалға айтайын, ол ауылды жерді айтып отыр. Иә, ауылды жерде біздің ауылда да мысалға жаңағыдай орыстың алған, бірақ ол қазаққа сіңіп кеткен, қазақ дініне кіріп кеткен жаңағыдай аналарымыз болды. Біз оны енді аға, қанша сіңіп кеткенімен оның ұлты басқа ғой. Есенқұлдың әке шешесі де орыс қой. Бірақ ол Есенқұлды біз жаңағыдай ол қазақтың біртуар азаматы ғой. Ол өйткені оның шешесі сол ауылда ана өсіп, сол жаңағы қазақтың ортасында тұрып, сол қазаққа беріліп, сол жерде қазақ болып, Есенқұлдың өзі есінде айтады ғой, мен мектепке барғанда шешемнің орыс екенін білдім жаңағы. Иә, сұрағыңыз айтпесе, мен ол несін орыс екенін де білмеппін деп жаңағы. Ең осы ана
қорқытатын, ана орыстар келе жатыр деп, ауылды енді шыққан. Енді аға, дұрыс қой, жалпы сыңып кеткені дұрыс, бірақ оның бәрбірде басқа ұлт өкілі екені белгілі қой. Жоқ, ол қазақ үйленген кезде тастай батып судайсың деп неге айтады? Тастай батып судайсың деп айтатыны жаңағыдай, ол ана басқа үйге бар, ол қазақ пен қазақ үйленгенде де жаңағы, ол сол мысалға сол семьяның, сол отбасының өзінің бір құндылықтары, заңдылықтары болады. Соған барып үйрен, сен соның ішіне жаңағыдай қатысы сіңуің керек, сол қыз деген жат жұрттық дейді ғой. Жаңағы сен сол жат жұртта сен ол өзіңнің елің жұртың болады, сол жердің көсегесін көгертіп, туын ұстап бересің деген. Енді аға, сонда жаңа Сандуғаш ханым айтқандай, ұлтына бөлмей-ақ қойсақ, жалпы ол біздің тәжірибемізде бар нәрсе болса, неге біз оны ұлтқа бөлеміз? Неге жай ғана махаббат деп қабылдай салмаймыз? Ұлтқа бөлуге отырған не жоқ, басында ол махаббатпен, ол қазақпен, қазақта махаббатпен үйленеді. Енді неге оны біз аралас неке деп қабылдауымыз керек? Екі жылдан кейін жаңағы ажырасып атады, басқа не болып атады, анандай жағдай болады, мынандай жағдай болады, жаңағы не ғой. Бұл жерде оның бастау көзі неде тұр? Бастау көзі тәрбиеде тұр ғой. Тәрбиеде ол жаңағыдай жақсы тәрбие алса, не болса, а енді ол сыңып те кетеді, жаңағыдай жақсы болып кетеді. А енді оның әке шешесінің өзі кішкене жартылай дұрыс болмаса, ол үйінде ұрыс керіс болып жатса, жаңағыдай ол сондайды көрген ұядан не көрсең ұшқанда соны ілесің дейді ғой. Ол әгі дұрыс болмай, ол басқа ұлтқа барып өз жерге де дұрыс болмай жүргендер ол аз ба? Аз емес ол. Бұл жерде енді бәрін жаңа статистика айтып отыр 20% деп отырсың. 20%-ның ішінде оның қазақ пен қазақ үйленгендердің не саны көп қой жаңағыдай. Енді аға айтыңызшы, жалпы жаңа айтып отырмыз, иә, мысалы қазақ жігіті өзге ұлттан қыз алады, одан туған балалар басқа ұлтқа жаңағы үйленеді, одан кейін тағы үшінші ұрпақ жалғасса тіпті ұлт жоқ болады ғой. Жоқ болады, иә. Бұған не дейсіз? Мен бұған жаңағы 20% көп, қазаққа көп деп отырған, біз енді өзі ақтөбелдің халықпыз ғой, 13 миллионбыз Қазақстандағы. Енді оның 20 мыңнан жаңағыдай, одан кейін жарайды, мен енді ол әгі осы жерде жүрген халыққа үйленген, енді ол ештеңке емес. Енді сырттан анау әгі басқа ұлттан Африка халықтарына үйленіп кетіп жатқандар қаншама, одан туған бал, және басқа ұлтқа барғанда ол жақсы өмір сүре ме? Арыға бармай анда ғана жаңағы түрікке үйленген біздің әртіс қызымыз әгі өзі үйінің шешесінің үйінеге басылып өліп қалды ғой. Түрік екі баласын бермеді ғой, ол түрік болып кетті. Мысалға оны жылап сықтап ана жақтан Түркиядан, біздің дініміз бір, тіліміз бір. Енді аға, ондай қара көздеріміз көп қой. Сандуғаш ханым, айтыңызшы, жалпы жаңа сіз мысал келтіріп отқан, мысалы қазақ жігіті өзге ұлттан жаңағы әйел алған, иә, мысалы. Ал енді біздің қара көз қыздар өзге ұлтқа тұрмысқа шықса, мысалы ер мен әйелдің жаңағы арасында айырмашылық бар ғой, қазақ жігіті өзге ұлттан әйел алса ештеңке емес, ал қазақ қызы өзге ұлтқа тұрмысқа шықса, ол енді кәдімгідей трагедия деп айтады. Екі жыл бұрын әлгі КВН-ді мазақтап күліп жаңағы жүрді ғой, шетелге не бердік, қыз бердік, сол кезде үстелге қойдың басы құлағын. Сол кезде жақында осы мына жерде мен бір Болат деген досым бар, бизнесмен, қызын шетелге бердік күйеуге. Жаңағы сап сары жаңағы шотландецке кетті, той жасадық, алдымыздан кеп өтіп құдалығын жасап жаңағы кәдімгідей қалың малын беріп кетті ше. Ырым тыйымдардың барлығы қазақша болды ма? Қазақша болды, иә, қазақша болды, кетті. Ең айтайын дегенім, ана жаққа барғанда біздің қыз өзіміздің жаңағы салт дәстүр бойынша жаңағы олар аяқ киімдерін шешпей жүреді екен үйлерінде. Сосын мамасына звондап шешесіне, шеше, мыналар аяқтарын шешпей жүреді екен, не істеймін? Сосын шешесі айтқан, барып кілем сатып ал деп. Шотландияның енді бір кілемдерін әйтеуір тауып салып қойса, енесі кірген ғой, түсінбейтін қарапты да, енді мен мына кілеммен қалай жүремін, аяқ киіммен десе, жаңағы мама деген ғой, мама, сіз аяқ киіміңізді шешіп жүріңізші, аяғыңыз тынығады, демаласыз деген ғой. Содан бастап жаңағы біздің қазақтың қыз ана острова жақта жаңағы біздің қазақтың ұлт дәстүрлік жаңағы
дәстүр насихаттап жүр. Мысалға, жаңағы енесі өмірге риза. Өйткен ол қызды Японияға шақыртты. Япониядан ақша саз болғаннан кейін сол жаққа ауысып кетті деші. Мысалға кетті. Енді пока енді балдары жоқ та, бірақ болашақта жаңа күйеу екеуі біз осынша бала болса кейін семьямыз үлкен болсын. Көрдіңіз бе? Мен ойлайтынымша негізгі бұл ажырасудың да жаңағы бір-бірімен жаңағы спорға келмей жатқан кезде жаңағы ұлтқа бөлініп кететін сондықтан шығар. Өйткені махаббат бар жерде ондай болмау керекші жаңағы татулық болады. Жаңа біздің қазақтардың қыздары үйленіп жатқанына мысалға мен көп кездестірген жоқпын, бірақ жаңағы осы мен жалғыз пример осы мен жаңа кетіп жатқан. Демек, бізді қазақты қазақ деп таныту үшін аралас некенің болғаны дұрыс деп ойлап тұрсыз ғой, иә? Мысалы, біз шетелде бар. Сізде мен де Нұртайға тыйым салынамайды, өйткені ол жаңағы өмірдің природный явление дейді ме, не деді? Заңды құбылыс. Ол заңды құбылысқа біз ешқандай кедергі қоя алмаймыз. Өйткені жаңағы біз өркениетті мемлекетпіз, иә, мысалға дін деп отсақ, мысалға жаңа ислам бағытын ұстаған елдерде мысалға болуы мүмкін. Сен жай ғана мұсылманға деп. Өйткені жаңа басқа ұлттың өкілдерінің арасында да жаңағы Африкада да мұсылмандар болады, мысалғашы, қарап тұрсаңыз. Даже сол Францияның өзінде де мұсылмандар болады. Жаңағы біз оны бөле алмаймыз, сен мұсылманға тый, қазаққа тый деп. Өйткені оның біз бұл бағытты ұстай алмаймыз, өйткені бұл бізге бағынбайтын жаңағы өмірдегі құбылыс. Енді Сандуғаш ханым дұрыс айтып отырсыз ғой, сіз бір ғана жаңағы мысалды келтіріп отырсыз, иә, өзіңіздің таныстарыңыздың. Ал жаңағыдай ондай біздің салт дәстүрді жаңағы дәстүрге бағынбайтын қаншама біздің шетелге кетіп жатқан қыздарымыз бар. Әртүрлі жағдай болады ғой, иә. Салт дәстүр жағына келсек қиын болмай ма? Тәрбиеге байланысты, мысалғашы, егер ата-анасы жаңағы сол үйде жүргенде қандай тәрбие берді, иә, қызыңыз, қызға, иә, мысалға, ол әкесі айтпайды ғой, сен барда ананы алда, ананы өлтір, сөйтпейді. Өйткені жаңағы ұяда не көрсең, шыққанда соны ілесің. Соны ілесің еді. Мысалға, қай әке болса да, шеше болса да, баласына жаман болсын демейді, дұрыс па? Әр атаны өзінің баласын бақытты болғанын қалай дейді, мысалға. Жаңағы басқа ұлттың күйеуге тиіп жатқанда іш ара қорқуы мүмкін, үрей ұшуы мүмкін. Жаңа мынау бақытты болу ма екен, кейін екеуі өмір сүріп өмірінің аяғынан бола ма екен деген қорқыныш туы мүмкін. А былай енді мен бұл теманы ше, бұл мәңгілік темада ешкім ешқашанда, иә, ата-анасының тәрбиесін көрген қыз ешқашанда өз ұлтын ұятқа қалдырмайды. Вот бір ғана сөз. Жаңағы орыстың келіні болсын, немістің келіні болсын, керісінше қазаққа келді, жаңа орыс келді қазаққа, иә, неміс келді, жаңағы армян келді, шешін келді, түрін келді. Тәрбиеге байланысты. Енді Сандуғаш ханым, сіздің қыздарыңыз бар ма? Екі қызым бар. Жалпы өзіңіздің қыздарыңыз шетелдік жаңағы жігітке тұрмысқа шығамын десе, сіз қарсылық білдіресіз бе жоқ әлде? Қарсылық білдірмеймін. Өйткені олардың қалауы, ол өздерінің қалауы, мен айтам. Мысалға, мен өзім күйеуге тиген кезде менің әке-шешем айтты, бақытты боламын дейсің ба? Сол күйеуіңнің артынан кетемін дейсің ба? Міне таңдағаным осы. Жаңағы кеттік, болды. Екі қызым кімге енді басында үлкен қызым шетелде жүрген кезде маған, мен айттым, қызым жігітің бар ма дегенде, мен әлі білмей тұрмын деді ше. Қызды жақсы көретінді, ұлды жақсы көретінді деді ғой маған ше. Сол кезде мен шошыдым, бірақ шошығанын білдірген жоқ. Өйткені өзіңіз білесіз, Европаның тәрбиесі ерекше ғой. Сосын бір-екі жыл өткеннен кейін бір жігітпенен енді достасты да, иә, түріктің жігіті екен. Сосын айттым, қызым дедім, сонша Европаға барып енді ойлан деп сөйтіп едім. Ол жас болғаннан кейін жүреді, жаңағы араласады, ұнамады ма екен екеуі, қазір араласпайды ше. Енді жаңағы коронавирусқа байланысты үйге келді, қазір ауылда жүр. Қазір екеуі де басқа жігіттермен сөйлесіп жүрді, екеуі де қазақ, бірақ біреуінің шешесі орыс болып тұр.
бірақ екіншісі жаңа қазақтың жігіт екеуді бәрібір қанша жерден егер тартып тұрса ол өз ұлтынан қашпайды. Өйткен махаббат көбінесе біздің қазақтың қыздар қазақтың жігіттеріне қарайды. Деп өзім сөйтіп ойлаймын деші. Әрине. Мына жерде мен де бір статистика оқып берейінші. Көбінесе дейді қазақтың жігіттері басқа ұлттың қыздарын таңдайды. Міне қараңыз. 1788 жігіт таңдаған қызды. Қыздардан кінә жоқ. Нұртайға. Татардың қыздары 445, 386 ұйғырдың қызын алған. Өзбектің 378 өзбектің қызын алған. И 333 кәрістің қызын алған. Біздің жігіттер алып отыр. Біздің қазақтар қыз емес, ұлдар екен көбінесе. Міне, бүйтіп жазып қойыпты. Көбінесе қазақ жігіттері басқа этностың қыздарын таңдап отыр деп мен жазылып тұр. Мен емес, это статистика. Енді Сандуғаш ханым, рахмет, дұрыс айтып отырсыз ғой. Бірақ жаңағы интернеттен де әлеуметтік желіден оқып жатырмыз, иә. Шетелге тұрмысқа шыққан қыздардың біразы, бәрі демей екенде, біразы, басым көпшілігі жаңағыдай тұрмысқа шығады да, сол жерде баласын жаңағы тастап, баласыларын алып қалып, өзін жаңағы қуып жерген жағдайлар да бар. Бұған не дейсіздер? Енді ол әр ситуацияның меніңше бір бөлек қарау керек сияқты. Европа ол тән нәрсе, өйткені олар өз ұлттарын сыртқа жібергісі келмейді. Ол қазақта бұрын болған заң ғой, мысалға. Әр ру өзінің жаңағы туған балаларын жібергісі келмегеннен, сол көшпенді өмір болғаннан кейін жаңағыдай күйеуі қайтып тұрып кетсе, ана қайнысына, не қайнағасына беріп жаңағыдай әмеңгерлік заң. Заңмен жаңағыдай ол болған. Мен бұл жерде айтайын деп отырғаным, жаңағы енді ол әрбір отбасының жаңағыдай отбасылық тұрғыдан қарағанда ол енді былай қарағанда түкке тұрмайтын сияқты. Бірақ біз ұлт болып анау ар жағымызды ойласақ, біздің ұлтымызға ол өте үлкен қаупі бар нәрсе. Өйткені мына ол жаңағыдай біз айтып отырмын ғой, біздің ана ұлтшыл ойлып кетуі мүмкін. Мысалға өзбектерде ол жоқ. Ол жерде олардың діндерде ұлттық несі деген олардың мықты. Мысалға ана Азизаны, ана әншіні, олар Өзбекстан келгенде ит қосып қолап жіберді жаңағыдай. Келмейтін де қып. Өйткені сен басқа ұлтқа неттің, олардың мысалға ділі де, діні де мықты жаңағыдай халық болғаннан кейін өз ұлтына біз. А біз кейде ол іштемекпейді, біз анау со және сон кейін біз енді қонақ жай халықпыз не дегеннен кейін содан кейін де біздің қыздарға мүмкін басқа енді тек қана өзбек емес, иә, түріктер де жаңағы қыздармен танысуға, өзге ұлттың жігіттеріне қыздармен танысуға рұқсат берілмейді екен. Сол сияқты арабтар жаңағыдай, қырғыздар барлығы да жаңағы тыйым салған екен. Біздің мемлекетте неге сондай? Біз өркениетті мемлекетпіз. Сіз мысалы, қазір оған үйтіп айта алмайсың. Біздің қақымыз жоқ үйтіп айтуға. Сен тек қана қазақсың, қазаққа үйлен деп біз қақымыз жоқ. Мен үйтіп балаларыма айтпаймын. Жаңағы білімі бар, жоғары болса да, білім алған адамдар да ешқашан да үйтіп айтпайды. Өйткені ол меніңше, менің өзі жеке менің өзімнің пікірім, ол дұрыс емес. Егер біз бүйтетін болсақ, біз негізі ертең ұлт емес, бүкіл елімізді жоғалтып аламыз. Тәрбиелеу ол басқасы. Мысалға, әр адам өз үйінде өз тәрбиелесін, баласын қалай болсын. Сандуғаш ханым, енді ұлтымызды жоғалтып аламыз деп отырсыз. Мен қарсымын. Бірақ осы аралас некенің жаңағы арқасында біз ұлтымызды жоғалтып алмаймыз. Жоғалтпаймыз. Неге жоғалтамыз? Жоғалтпаймыз, абсолютно. Негізінде біздің конституция не деп жазылып тұр? Бүкіл ел жаңағы мы равноправны. Дұрыс па? Енді бұл жерде қазақ қазақты үйленсін деген ұстанымға мен қарсымын. Өйткені үйленген адамдардың бірінші мақсаты махаббат. Рахмет, Сандуғаш ханым. Біздің көрермендеріміздің пікірін білейікші. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Мен бүгінгі тақырып бойынша өзімнің пікірімді және Нұртай аға сұрағымды қойсам деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз.
Осы, жалпы адам қашан қай жерде, қай мезгілде кімге ғашық болатын өзі білмейді, оны бір Аллаға байланысты ол. Бәрі. Ол басқа ұлттан болуы мүмкін, бірақ шынайы ғашық болып қалуы мүмкін де. Ондай жағдайда сүйгеннен теріс айналған ол махаббатқа қиянат емес пе? Ол махаббаттың киесі бар деп айтып жатады осы. Демек, сіз аралас некеге қарсы емессіз. Егер сүйіп тұрса, онда қосылу керек, отбасын құру керек демексіз, иә? Аха, дұрыс. Өзіңізді таныстырып өтіңіз, көрермен қай жақтан хабарласып отырсыз? Ақтөбе қаласынан, Мариям есімді, көрермен. Рахмет, Мариям, хабарласқаныңызға. Нұртай аға, сізге сұрақ қойды. Бұл жерде енді махаббат қайда қалады деп тұр ғой сонда. Махаббат енді ол жас күнде ғой, жаңағыдай махаббаттың болатын. Енді және анау кімнің бір апамыздың өлеңі бар. Махаббат теңеу емес, өлеңдегі емес бол. Аңыз болған елдермегі махаббат болмас, егер жібек зарлап, ләйлі үшін сорлы мәжінін өлермеді. Күн біреу нұртөгетін көктен жерге қызғалдақ бүргілдейді көктемдерде. Шын бақ тек айналып оралмайды, қолтылтеп көзін жұмып өткендерге дейді. Ақышта бақ береу деген ақын апамыздың айтқан өлеңі бар. Енді ол махаббат, сіз махаббатсыз өмір тұл. Дейді жаңағыда. Хайуан қоны теңеңізді абай атамызды айтады жаңағы. Өмірге деген махаббат, ол жақынына деген махаббат, анасына деген махаббат, және де қыз бен жігіттің ортасындағы махаббат. Ол қыз бен жігіттің ортасындағы махаббат, ол мына бір енді аты жөнін айтпай ақ қояйын, бір біздің классиктердің бірі айтқан махаббат. Ары кетсе үш ай, үш айдан кейін жай өмір басталынады деп жаңағыдай. Сондықтан ол махаббат та дұрыс, жас кезде ол махаббат адамның өміріне нәр беретін, бұлай мотивация беретін, жаңағыдай не жақсы нәрсе. Но одан кейін екеу үйленгеннен кейін сондай жасағаннан кейін нағып біздің ана үштен бірі бір жылдан кейін жаңағыдай әгі сүйдім күйдім деп қазір осы интернет арқылы танысып, әлеуметтік желі арқылы танысып, жаңағы осы 3-4 ай сүйдім күйдім деп, 3-4 айдың ішінде апай-топай тойын жасайды деген бір жылдан кейін әке шешесін шығынға шығарып, ол біздің ұлттан шығып отыр ғой. Рахмет, Нұртай аға. Сандуғаш ханым, айтыңызшы, жалпы махаббат 3 айға ғана деп жатыр. Жоқ, менің мысалға әке шешеме қарасаңыз, өткенде әкем аяғы ауырып жүремін өтір екен де, сөйтсе шешем айтады да, арқалаймын қорықпа депші. Бұл да махаббат қой мысалғаш, ол да махаббат қой. Баяғыдан келе жатқан екеуінің арасындағы махаббат деймін, 50 жыл бірге тұрып жатқан махаббат мәңгілік деп ойлаймын. Ол 3 ай деген, 3 жыл деген, онда ол махаббат болмаған ғой 3 айда таусылып қалса. Онда жай ғана бір біріне деген жақындасқандық дей ме екен, қалай айтсам болады, ұнату ма екен, жаңа симпатия ма екен. Мысалға махаббат деген ол мәңгілік деп ойлаймын. Мен сенемін негізі, өз басым сенемін махаббат бар дегенге. Демек, жаңағы көшеде, сіз айтқандай, көшеде көріп қалған орыс қызын ұнатып жатсақ, демек, ұлт деп бөлмей, ол мысалы, оны ұнату айып емес, мысалы. Ал енді, семья болу, ол ерекше шығар деп тұр, оны да ойлайсың да. Мысалға, менің қазір современный жастардалар, Денис деген досым бар, қазір келіншегі 5-ші бала туды ғой. Келіншек қазақтың қызы 5 бала туды мысалға, 5 многодетный, көп бала анау болып саналады. Махаббат, оның үстіне жаңағы біздің Қазақстанда өмір сүргеннен кейін бұл жаңағы анау мынау басқа этнос деп қарамай бір бірімен қолдасады. Негізі ше басқа этностың өкілдеріне үйленген кезде өте конфликт көп болады ғой араларында. Сосын елдер айтады, мен саған айттым деп ше. Статистика керек те, шынымен ақша басқа өкілдермен үйленгендердің арасында ажырасу көп пе екен, сонысын сұрамаппын да, көре көре кетші негізі. Мен білетін жаңағы аралас некелер сақталып келеді ше, сақталып келеді. Мен білетін, өзім білетін жаңағы семьялар, басқаларын айта алмаймын шыны керек. Бұл жерде енді жаңағы көшеде көріп қап жаңағы не сүйтті деген мәселе, ол махаббат сонымен ғана бітпейді ғой. Махаббат деген ол мысалға, ол міне үйленді ме, оның махаббаттың дәнекері не? Махаббаттың дәнекері ол бала шағасы, ортасында туған мысалға айтайық балалары, ол ана екеуін жаңа табыстыратын, екеуінің және сүнгі көз қарасы бір біріне деген, өмірге деген көз қарасы, сүнгейін балаға дейін бір біріне деген махаббаты, сол ана бала шаға дейін оның дәнекері. Содан барып туындап мысалға
айтып отыр жаңағы, шынында да ол же 50-60 жыл тұрғаннан кейін, ол үйренгеннен кейін, же бала шағасымен болғаннан кейін, ол бір-бірін түзі өмір сұрамайды, өйткені ерлі зайыпты болғаннан кейін, ол бір-бірін көз қарасына нақ біледі, мысалға, қандай жағдайды екен. Оның алдына қандай шайды құйып бергенде де, соның бәрі, оның бәрі ол дәнекер, жаңағыдай, не, айынды құр, мен көшеде көрістіп, сүйіп қалдым, бүйтіп қалдым деп, сонгейін, сондайдан шығады, сонгейін, артынан кейін жаңағыдай, артында іштеме жоқ, оның тәрбиесі жоқ, жаңағыдай, ана ыстық суығы басылды, содан кейін бәрі бітті. Нұртай аға, енді жалпы айтыңызшы, жаңағы өзге ұлт өкіліне жаңағы тұрмысқа шыққан қыздарымыз болсын, өзге ұлт өкілінен жаңағы қыз алған ер жігіттеріміз болсын, осылардың арасында салт-дәстүрді жалпы қалай сақтауға болады? Біздің салт-дәстүріміз мысалы көбінесе жаңағы пікірлерде айтылып жатады, сақталмайды деп. Ол ана басқа ұлттан алған қазақтың жігіттерін айтар едім. Қазақтың жігіттерін айтар едім, басқа ұлттан, енді орыстан алды, басқадан алды ғой. Ол алған кезде ана... Бағындыра білу керек дейсіз. Бағындыра біліп өзіне айту керек. Сен менің отбасыма келесің, мен маған... Мен қазақ деген ұлттым, осы саған сен бас иесің, кіресің деп. А оның көбінесе енді жаңағы ол ана... Жаңағы айтып отырған ұлттың нелері ол өздерін жоғары санап, онша бас ие қоймайды, ол бір. Айынды қазақтың қыздары, ол сынып бітеді. Ол сол тілінде, несінде үйреніп алады, баласында сол қанеттір жаңағы сынып бітеді. Жоқ, ұмытпайды, сіңеді. Ұмытпайды, қазақтың қыздары ұмытпайды. Енді қараңыздаршы, мысалы өзге ұлтқа тұрмысқа шыққан қызымыз сол жақтың жаңағы айтып жатырмыз, тілін, дәстүрін барлығын өзіне қабылдайды. Ал неге біздің қазақ жаңағы жігіттері алған өзге ұлттың өкілдері неге біздің жаңағы салт-дәстүрімізді дұрыс қабылдай алмай жүр? Жігіттерден сұраңыз. Ол бірінші сол жаңағы азаматтан байланысты. Екінші, ана жаңағы алған әйелінің несі мысы басады, басқасы басады, оның ол өзіне езіне, дініне беріп жаңағыдай не болаттағын, сонгейін үйде, үйдің ішіндегі енді ол әге еркек үйдің құлы, әйелінің туы дейді қой. Үйде отырған баласымен ол өз тілінде сөйлеседі қой. Сонгейін негізінде Мұстафа Шоқайдың сөзі бар, бала қай тілде білім алса, кейін сол жаңағы ұлтқа қызмет жасайды дейді. Рахмет, Нұртай аға. Дәл қазір біздің редакторларымыз дайындаған тағы бір сюжетімізді тамашалайықшы, экранға назар аударыңыздар. Ғашықтың тілі тілсіз тіл. Әлемнің түпкір-түпкірінен өзінің өмірлік серігін тауып жүргендер аз емес. Статистикаға сүйенсек, елімізде қиылған некенің 20% аралас неке. Махаббат ұлтқа бөлінбейді. Адамзатты жаратқан жалғыз жаратушы десек, жер бетіндегі әрбір адам ұлтына, ұлысына қарамай тең емес пе? Шариғат бойынша ұлты емес, ұстанған діні маңызды. Тек екеудің арасында ұлы сезім махаббаттың құдірет күші болса болғаны. Бір қызығы аралас некеге келгенде қоғам қыздарды кінәлап, даттап жатады. Некенің екі жақты боларын ойласақ, демек, тек қыздар ғана емес, ер азаматтардың да рөлі басым. Қоғамдағы гендерлік теңдік туралы жазып жүрген блогер Зәуре Батаева Конституцияның 18-ші бабында әркімнің жеке өміріне қол сұғылмауына, өзімен отбасының құпиясы болуына, ар намысы мен абыройлы атының қорғалуына құқығы бары атап көрсетілген. Біреудің жеке шаруасына кірісу, бөтен адамға жөн көрсетіп, ақыл айту, одан қалса көпшілік алдында тәртібін талқылау Совет одағынан қалған жаппай қадағалау режимінің қалдығы. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз аралас неке деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біз сіздерді күтудеміз. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екен, естеріңізге саламыз. Енді жалпы айтыңыздаршы, былай қарап тұрсақ, жалпы аралас некенің себебі ұлттар арасындағы достықты дәріптеудің бір көрінісі сияқты көрінеді. Олай емес пе? Ұлттар арасындағы... Татулық, достық, бірлік. Мен ойтып ойламаймын, өйткені ше.
ол жеке семья емес пе? Семья емес. Бірақ қоғамда жүрген кезде жаңағы, егер жаңағы екеуінің арасы жаңа Нұртай аға айтқандай жақсы болса жақсы ғой, егер екеуінің арасы дұрыс болмаса, ол жаңағы кері әсерін тигізуі мүмкін. Сонда бұған біз ұлттық мәселені араластырмауымыз керек қой, иә, аралас неге дегенде. Жоқ, болмайды. Өйткені жаңағы айтады ғой, преступник не имеет нации, национальность деген сияқты. Бұны мен ойлаймын, кезінде бір сондай дұрыс емес ұғым болған, иә, интернационалист семья дегенше. Сол көтермелеп өйткен болатын. Махаббат ұлтқа бөлінбейді дейсіз ғой. Ол дұрыс емес, кішкене дұрыс емес политика болған ба деп сөйтіп ойлаймын ше негізі. Ал енді мысалға жаңағы әр семьяда әртүрлі заттар болып жатады ғой. Өйткені кей кезде мына біздің ұлтаралық наразылықта сондай туып жатады мысалға. Соның жаңағы күйеу менен әйелі жаңағы жалдасып қалса, онда бұл жаңағы жай ғана бытовой преступлениеге тұрмыстық жаңағы бұны бүйтіп өршіп кетуі де мүмкін. Бұл өте мынандай өте жіңішке темада, бұны қозғауға болмайтын сияқты. Өйткені әр уақытта біз жаңа бір жай затты жазамыз деп үлкенге көбейтіп алуымыз қалай можем проблеме дать разрастись. Вот сол. Рахмет. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қосайықшы тікелей эфирге. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіздер ме? Мен сұрақ қояйын деп едім Сандуғаш ханымға. Жалпы аралас некенің ғалымдар ұлт тағдыры үшін қауіпті екенін дәлелдеп тастаған. Сонда Сандуғаш ханым, сізді ұлт тағдыры, ұлт мәселесі алаңдатпай ма? Өзіңіз таныстыра кетіңіз көрермен, қай жақтан хабарласып отырсыз? Алматы облысынан. Есіміңіз кім? Есімім Ақжарқын. Рахмет хабарласқаныңызға. Жаңа біз айтып кеткен сұрақты кішкене бұрмалап толықтырған сияқты, бұл сұраққа мен жауап бере алмаймын. Өйткені мен сізге тағы айтайын, жаңа күйеу менен әйелі жанжал жасқан жағдайда, мысалы біреу өзбек біреу татар болса, иә, мысалға, иә, бұл жаңа өршіп кетуі де мүмкін. Сондықтан жаңағы біздің жаңағы институт семьи деген барымызда алдын ала бұл заттарды қадағалап тұру керек сияқты. Өйткені өте тонкая грань, жаңағы өте жіңішке дейме қалай, өте нәзік, өзі өте нәзік тема да. Бұны қатты ойлану керек сияқты. Алдын ала бүйтіп бұндай көтеру үшін лучше бұл темаға айтпаған дұрыс сияқты деп ойлаймын. Өйткені опасная тема. Нұртай аға, бұл жерде жаңағы айтып отырған ұлтаралық достық, соны дәріптеу не деп отырсың ғой, бұл баяғыдан келе жатқан совет үкіметі, кеңес үкіметі кезінде Қазақстан лаборатория дружбы народов деген жаңағыдай не болған, заң болған. Одан кейінгіде де мысалға біз әлгі біз қазақстандық ұлтпыз деп жасап жатырмыз ғой, бірақ бізде әр ұлт өзінше бөлек қой. Ол қанша біз неткенмен біз ана оны біз әлі ұлт болып жаңағыдай ол бүкіл халық бір ұлт болып біріне болып әлі біз қалыптасқан жоқпыз. Өйткені мемлекетіміз жас па жоқ басқа ма, мысалға Америкада ол жүздеген жан жақтан ұлттар келеді ғой, ол мексиканец болады, анау болады, Европадан келеді, бірақ уже бір котелда қайнап шығады да оның балалары уже американец болып шыға келеді. Американец болып шыға келеді, иә. Демек әзірге бізге аралас некенің керегі ондай жаңағыдай ол біріншіден жоқ. Содан кейін бізде әлі айтайық, біз әлі ұлттар достығы анау мына дейміз, а бірақ қазақтың мәселесі көтерілген кезде нағы ұлттар жаңағы біздің қасымызда болмайды, нағы біздің сөзіміз сөйлемейді. Осыдан ана 2-3 жыл болған жер мәселесі болғанда кімнің жаны ауырды, кім ғана жаңағы сөйлеп көтеріліп бізге жаңағыдай не жасады, ол өз ұлтымыз ғана. Одан кейін де жаңағыдай кейінгі неше түрлі нелер болды ғой, жаңағы мәселелер болған кезде, сол кезде жаңағыдай анау шетте тұрып жаңағыдай сол үшін біз үшін жаңағы ең құрмаса жүрегі ауырып бірдеме болып жаңағыдай сөзімізді бір ауыз сөзін жыл сөзін арнаған жаңағыдай біз, а біз басқа ұлт бірдеме болса біздің халқымыздың мүмкін дарқандығы да мүмкін сол біздің артықшылығымыз да содан шығар. Біз жүгіріп барып не болып қалды, осындай болып қалды ма, не болып, қандай көмек керек деп біз
қазақ халқы бірінші жүгіреміз сол жаңа көңіліміздің өзіміздің ашықтығынан ба, біздің сондай қонақ жайлығымыздан ба, содан кейін біздің қазақтың қыздарына басқұлттың нелері жігіттері содан кейін қызыға ма біздің жаңағыдай енді бір кім біледі енді сондай нәрсе. Не себепті осы қазақ қызын таңдайды деген жаңағы әлеуметтік желіде пікірлер өте көп, иә? Мүмкін қанның бір тазалығына ма? Менің кезінде Ленинградта оқығанда мен Улдис Двинскис деген Риганың жігіті оқыды. Жаңағы латыш қой, Рига, Латвия, латыш, иә? Латвия латыш қой да, латыштар ғой да. Сол жаңа уақыт өткеннен кейін 2016 жылы Грузияда кездестік, бәріміз жиналдық ше. Сол кезде бидейтші маған Сандуғаш дейді, мой друг женился, қазір әйгілі миллионер, жаңа өзінің Ригада өзінің кондитерский фабрикасы бар. Мой друг женился на казашке дейді ше. Не үшін десем, мне нравится, она, во-первых, очень воспитанная. Во-вторых, она очень красивая. И когда я не прихожу, он перестал с нами ходить в ресторан. У нее всегда есть вот бауырсақты көп, если вот такие, такие большие помпушки, она делает, бауырсақ. Мы к ним ходим в гости. У него, говорит, дома так уютно, мы не можем понять, в чем причина. Көрдіңіз бе? Сонда жаңағы и бидит мағанша. Жалко, я женатый, дед. А то бы я тоже женился на казашке. Сумей, халжиндан, а почему ты решил, что казашка поедет тебе жить, за тебе замуж выйдет? И всем этот, ой, я же миллионер, дед. Мне там нет. Мәселе миллионда емес, дед. Мәселе махаббатта, деп. Сөйтіп, халжиндап құтылып кеттік. Сонда біздің жаңағы қыздарға ғашық екенші. Украинаға барды, мысалға. Былтыр Украинаға барған кезде, мысалға, Украинаның қыздары әдем екен, сол кезде бойлар дәдім, көздер бақырай қаған, олардың қасында менің көзім сығырайған көз ғой. Кетіп барсақ жаңағы балдар тоқтап, извините, вы с Казахстана дейді ше маған. Мен түрме қарасам қазаққа қатты құсамаймын ғой. Да десем, можно я с вами познакомлюсь? Сонда бізге деген айтады, а у вас правда так, а у вас правда так? Жаңағы сәлем бересіңдер ме күйеулеріңе дейді. Сосын мен айтамын, иә, біз таңертең тұрамыз да күйеуімізге сәлем береміз. Өйткені бізде солай үлкен аталарымызға сәлеміз береміз десем, бүйтіп сенбейді. Наурызда келді алдыңғы жылы, көздерімен көрді, біздің қыздарды көрді, елді көрді. Жаңағы соны көріп, жаңа темекі тартып тұрған ғой, сөйтсе біздің полицейлерге айтқанмын, кешіріңіз, бұл жерде темекі тартуға болмайды, бізде заң солай, сіз арнай орынға барып темекі тартуыңыз керек. Сөйтсе ана жігіттердің көздері, біз өте тәрбиелі халықпыз. Бізді не айтса айтсың, сол кезде айтуға, мен өмірімде бірінші рет біз көрдік дейді. Жаңа төрт жігіт келген, біздің Қазақстан туралы, қазақ халқы туралы ерекше әсермен кетті. Біздің қыздарға неліктен қызған әдеткені, біздің аналарымыз қыздарына тәрбиені жақсы береді. Түсінікті. Бітті, сол ғана. Біздің хабардың аяқталуына бірер минуттар қалды, хабарымызды қорытындыласақ. Қысқа да нұсқаға. Мен қыздар туралы айттым, Нұртайға жігіттер туралы айтсын. Енді бұл жерде мен енді өзіміздің ұлтқа, жаңағы мен енді араласын екен онша, мүмкін біз бұрынғының адамы болғаннан кейін жаңағы қарсы отырған емес. Бұл жерде әр ұлттың өзі, қазақ айтады, итті иесімен қина дейді. Өйткені әр ұлттың өзінің ерекшелігі, салт дәстүрі, дүниетанымы жаңағыдай. Мысалға біздің ол әдет ғұрпымыз, мысалға қанша несе басқа ұлттың адамы отырса, Нұртай ты деп сөйлер еді. Нұртай аға сіз деп отыр міне, ол мысалы Сандуғаш. Өйткені мен үлкен жасымды сыйлап айтады. Ол біздің ұлтқа тән нәрсе. Мен енді талай жыл осы жерде, мына Талдықорғанда қазақ мектебін 14 жыл басқардым. Сонда айтылатын әңгіме жаңағыдай, қазақша алып келген балаларын кейде алып кетейін дегенде қандай артықшылығы бар дейді. Мен айтамын, ана әкешесін айтамын, ертең сізді балаңыз сіз деп сөйлейді, орысша оқысаңыз ты деп сөйлейді, соның қайсысы дұрыс деп ылғи сұрақ қоятын. Сондықтан да біз өз ұлтымызға, өзіміздің ділімізге, дінімізге жаңағыдай жанашыр болып, ұлтымыз өсе берсін, өне берсін. Бір екі ауыз сөзбен менің айтатыным, қыздарыңызды тәрбиелеңіздер,
Қызды тәрбиелеу керек. Рахмет, енді біздікі тек қана айту, ой салу ғана, жалпы тыңдау, таңдау сіздердің өз еркілеріңізде дегіміз келеді. Құрметті көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Аман сау болыңыздар.